Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Бүгінгі өтетін тақырыбымыз программаны тестілеу. Біз бірінші сабақта есепті шығарудың кезеңдерін көрген едік. Өткен сабақ біз программалау кезеңін көрдік. Енді бүгінгі көретін кезеңіміз программаны тестілеу. Программаны тестілеуде біз қарайтын нәрселеріміз: бірінші, біз деректер жиынтығы бойынша құрылған программа нәтижелері программа беретін дәл нәтижелерге сәйкес келу керек. Яғни біз алдын ала қандайдыр сандарды беріп, оның жауаптарын біз алдын ала білетін боламыз. Егер де программаға сондай сан берген кезде сол біз білетін жауаптармен сәйкес келіп тұрса, онда ол тестілеуден өткізілуге болады. Одан басқа да қарайтын нәрсеміз ол қажетті кейбір деректердің жиынтығы. Яғни программа белгілі бір уақыттың ішінде жасалу керек. Мысалы, программа көп уақыт созылып кететін болса, яғни жауап шықпай тұра берсе, компьютер қатып қалып жатса, оны тестілеуден өткіздірмейміз. Осы екеуін қосып, жалпы соның бәрі тестілеу деп атайды. Мысал ретінде оқулығыңызда берілген квадрат теңдеу түбірлерін табуға арналған есептің тестілеу жүйесі. Бұл дискриминантпен шығарылады. Дискриминанттың формуласы мынандай: егер дискриминант 0-ден үлкен болса, 2 жауап шығу керек. x1, x2. Дискриминант 0-ге тең болып қалса, онда 1 жауап шығу керек. Дискриминант 0-ден кіші болып қалса, онда шешім жоқ. Біз алдын ала осындай сандарды беріп қоямыз, дайындалып. Мысалы, дискриминант 0-ден үлкен болғанда және мына сандарды берген кезде мындай жауап шығарып тұрса, дискриминант 0-ге тең болған кезде, мынандай сандарды берген кезде коэффициенттеріне a-ға 1 беріп, b-ға 2 беріп, c-ға 1 бергенде x мынандай шығып тұрса, деп өзіміз алдын ала дайындап қоямыз осындай сандарды жауаптармен бірге. Сөйтіп, программа дайын болған кезде, дәл осы сандарды беріп көреміз. Сол жауаптарын біз алдын ала білеміз ғой. Сонымен сәйкес келіп тұрса программа, онда ол программа тестілеуден өтті деп есептеуге болады. Сосын оқулығыңызда мынандай тапсырма берілген. Сынып жұмысы ретінде осыны жасап көрейік. Яғни мынандай система, және осы системаны тек мына 3 санға ғана тестілеу өткізу керек. X 0-ден үлкен дегенде шексізге дейін X-ті ала беруге болады. Оның бәрін қарап отырмаймыз. Сондықтан тек азғантай ғана сандарды аламыз. Соларға жұмыс жасап тұрса программа, демек ол басқа сандарға да жұмыс жасайды дегені. Яғни мына 3 сан берілген. Бұл 3 сандардың y-терін тауып көрейік. Бірінші, тестілеу жүйесін дайындап алайық. X 0 болған кезде, мына жерде X 0 болған кезде, X үлкен 0-ден үлкен немесе 0-ге тең болса, онда мынау жасалады. Яғни ол кезде y 0-ге тең болады. Y түбір асты 0, ол қайтадан 0-ге тең болады. Екінші, X 1 болған кезде, мынау жасалады қайтадан. X 0-ден үлкен болған кезде мынау жасайды. Онда y 1-ге тең болады. X минус 5 болған кезде, онда мынау жасайды. X минус 0-ден кіші болған кезде x квадрат жасалып кетеді. Яғни y тең x квадрат. Минус 5-тің квадраты y 25-ге тең болады. Осы үшеу жасап тұрса программада, демек, онда программаның тестілеуден өтті деп есебі болады. Енді қазір сіздер пауза басып, осы тапсырмаға сіздер блок сызбасын сызып, одан кейін программасын C++-те жасап көріңіздер. Содан кейін менің шығарған жауаппен салыстырып көресіңдер. Паузаны басыңыздар. Шығарып болған болсаңыздар, енді салыстырып көрейік. Блок сызбасы былай сызылады. Яғни X бірінші енгіземіз. Енгізу фигурасы осындай болады. Енгіземіз. Сосын ромбы болады. If деген, яғни X 0-ден үлкен бе? Тексереміз. Иә болса, онда мына жағы істейді. Жоқ болса, онда ол әрине 0-ден
үлкен немесе тең емес болса, онда әрине ол x 0-ден кіші болады. Онда мына жағы істейді. Y x квадратқа тең болады. Сосын бұлай басып шығарамыз y-ті. Соңғы программасы қандай болады? Енді блок сызба сызғасын, әрине ол программасын жазу қиын болмайды. Мына жерде айнымалы жариялаймыз. X пен Y. Сосын X-ті енгіземіз. Мына X енгізіліп жатыр. Сосын мынау ромбы дегені ол if салыстыру. Яғни X 0-ден үлкен ба, немесе тең ба? Иә болса, онда мына жағы істейді. Түбір дегені square-ді C++-те. square-ді X. Оны қолдану үшін CMath библиотекасы керек болады. Жоқ болса, онда мына жағы істейді. Жоқ болса, else-ға барамыз. Онда x квадрат деген мынандай болады. Power дегеннен келеді. Ол да CMath деген библиотекамен істейді. Сосын y-ті экранға шығарамыз. Экранға шығару деген cout y деген міне. Тексеріп көрейік мынаны. Тексергенде мына сандарды беріп, мынандай жауаптар шығып тұрса, демек программамыз дұрыс тестілеуден өткізуге болады ондай программа. Мынаны көшірем. Жерге салам. Міне кішкентай уақыттың ішінде жасап тұрып, тез жауап шығып жатыр, қатып қалатқан жоқ. Қазір сандарды енгізіп көреміз. Сол сандарды енгізгенде жауаптармен сай келіп тұрсын, онда тестілеуден өткізуге болады. Қай сандар? Яғни біз дайындап қойдық жаңа алдын ала мына сандар. X 0 бергенде Y-тен 0 шыға ма тексеріп көремін. Яғни 0 берген кезде Y-тен 0 шықты. Дұрыс, біріншісі дұрыс. Екінші. X 1 берген кезде Y-те 1 шығу керек. 1-ді беремін. Y-те 1 шықты. Дұрыс шықты. Екіншісі де дұрыс. Енді үшіншісін тексерейін. Минус 5-ті берген кезде 25 шығу керек Y. Минус 5-ті енгізем. 25 шықты. Дұрыс шықты. Демек, мына программа дұрыс екен. Тестілеуден өткізуге болады, яғни мына программа. Келесі кезеңге осылай өтіп кетеді. Енді үйге тапсырма, сіздер мына тапсырманы орындап көресіздер. Бұл жерде сіздер блок сызбасын және C++ программасын құрасыңдар. Яғни бұл жерде мындай сандар берілген 10 сан X-ке. Солардың ішінде нешеуі тақсан, соны санау керек. Яғни қолдан санамайсыңдар. Қолдан енді сіздер тестілеуде өздеріңіз дайындап қоясыңдар. Нешеуі тақсан екен білесіңдер. 1 тақсан, 2, 3, 4, 5, 6 тақсан. Демек, мына сандарды енгізген кезде тақсандарды санын шығару керек, нешеуі екен. Осымен сабағымыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар.